Тақырып жалғастырайын. Қазақстан темір жолы вагондарына үстіміздегі қазан айында 2,9 миллион тонна көмір тиелген. Бұл өткен жылдың дәл осы кезеңімен салыстырғанда 6%-ға көп, яғни елдегі көмір тапшылығына тасымалдың қатысы жоқ. Бұл туралы жүк тасымал басқармасының төрағасы Оралхан Құлақов мәлімдеді. Айтуынша, қазір ішкі тасымалға 5000 жартылай вагон бөлінген, елдегі ірі көмір кәсіпорындарына тәулігіне 450-500 вагон отын аймақтарға жөнелтіледі. Мәселен, Қаражыра және Богатыр көмір кәсіпорындары айлық жоспарды 100%-ға орындаған. Бүгінде ел төңірегінде көмір тапшылығы жоқ, қазір қара отын бағасы 16 мыңнан 11 мыңға дейін түсті. Әр қарайғы жағдайды жергілікті әкімдіктегілер қадағалауы тиіс, дейді теміржолшылар. Бүгінгі көп сөз көтіліп атқан вагон жеткілікті емес, сондықтан көмірдің бағасы көтерілген көп ел деп, оған енді бәріне дұрыс емес. Бүгінгі вагондарымыз саны бұрынғы өткен жылмен 50% көтерілген көп. Вагондарымыз бүгін Шұбаркөл разрезінің, Қаражар разрезінің, Богатыр разрезінің көмірін тасуға бізге шамамыз. Өзіміз жетеді.